Такси аламыз, такси. По городу такси. Кез келген жерлеріңізге 5 минутта жетсем ба? О, Таразда қандай нормально тамақтанатын жер бар? Тамақтанатын жердің көкесін, жәкесін, әкесін мен білемін ғой. Отырсаңдаршы. Сонда не, мына лимузинмен таксовать етесің ба? Ой, мен ерекше машинамен таксовать етемін. Ерекше таксист бол. Номер один таксист бол. Жындыр отыр. Міне. Тараздағы Дәмдес парк деген осы жер. Тамақтары дәмді, бағасы қолайлы. Уютный, невероятный. Қойшы, жүрсінші. Міне, бүкіл тамақтар бар. Еще арзан. Ас болсын. Жақсы. Мә, шынымен де арзан, иә, қарашы. Иә, іші де әдемі екен еще. Базар жоқ. Официант. Тамақтары дәмді екен, базар жоқ, иә? Еще, қарасайшы, 1500-ақ теңге болған ғой, прикинь. Бағана таксист көкем айтқан рас екен. Рахмет таксист көкеге. Тоқаш жоқ, балам. Жан, сен мені жақсы көресің ба? Жаным, мен сені өзімнен қатты жақсы көремін, білесің ба? Екеуміз бірге бола аламыз деп ойлайсың ба? Конечно, жаным, екеуміз үйленеміз ғой. А біз екеуміз үйленгеннен кейін мен қандай болғанымды қалайсың? Мен сенің бойында қазақ қызына тән қасиеттердің барлығы болса екен деп қалаймын. Азанмен тұрып, мамама сәлем салып, шайымыз дайындап, кіріміз жуып, үйдің бәрін жинап, мамама ұнайтындай, жалғыз мамама емес, бүкіл халыққа ұнайтындай келін болғанын қалаймын. Мені сыйлап, анамды сыйлап, бүкіл әулетімізді сыйлап, сен сондай жақсы келін боласың. Жаным, мен саған сенемін, екеуміз үйленеміз. Болдың ба айтып? Мен ондай бола алмаймын ғой. Жаным, мен ол әшейін жай фантазиям ғой, жан. Алло, шықса келдім. Ека, уже бір сағаттан кино басталады. Еба, сен әлі тамақ ішіп отырсың ба? Жаным, тамақ ішіп отқан жоқ, мен шығып кеттім, просто лифт жасамай қалып. Все. Мә, лифт істемей, 18 этаждан жаяу түстің ба? Иә, не болды? Мә, мен сен үшін көресің ғой, 45 этажды үй аламын, еще лифт істемейтін соқтан түсіп көтеріп жүрші. Супер, супер, супер гуд. Я нормально, супер гуд. Супер, супер, супер. Қара, киноның басталуына жарты ақ сағаттап кеттік. Жан, кино алмай қояйықшы. 18 этаждан түсеміз, шаршап қалдым. Лучше тамақ ішейікші бар. Қарным ашып кетті. Ой, Дамир қандай романтик. Жанымсың. Әлі күнге тек мені ойлай, басқа жандарға көңілің толмай. Қарным ашып кетті просто. Қарның ашса гүл жейсің ба не? Қалайсың, ә? Қалайсың? Мә, анау саған. Мә, рахмет. Бұны жемейсің, жынсың ба? Шыққанда беремін, ә? Тамақ іш. Ішіп жеп отыра бер, жаным, қысылма. Осы Дәмдес парк Тараз деген жер, осы жер. Тамақтары өте дәмді, еще арзан. Ана ішін көрдің ба, қандай әдемі. Уютный жер ғой. Сол сені алып келген себебім тамақтандырайын деп кішкене өз өзіне келіп аласың. Асып кетіп, тосып кеттің ғой. Жан, жан. Иә, дұрыс айтасың, жаным. Енді бір тағы да десерт болса, күшті өтетін еді.